Машинаны атамның саяжайынан іздейтін. Бір ретте көрт шыққан сияқты саяжайды түгелімен қазып саған. Таптың ба? Иә, бір-екі консервіленген құты, сіріңке қапшықтарын тапқан. Оны маған не үшін айтып отырсың? Мен кеше қалта ақшамның бәрін құртып ұстадым. Бір тиын қалған жоқ. Енді дүйсенбі күнге дейін күту керек. Шіркін, бір санды қазына болса ғой. Сәлем, достар, қалдарың қалай? Сәлеметсіз, Ахмет ағай. Ең әңгіме айтып отырсыңдар, санды қазына, қайда ол қазына? Не санды ол? Әлде бұл жай ғана құпия ма? Жоға, мен кішкентай кезімде бір санды қазына тауып алсам ғой деп армандайтын едім. Жалғыз сен ғана емес олай армандайтын, мен де олай армандайтын. Сендер ойландыңдар ма? Не үшін қарақшылар сол қазынаға толы санды тығып қоятын? Мүмкін, байлықтарын жасырғысы келген шығар? Қарақшылар бейбарақат өмір сүретін болғандықтан, олардың тапқан немесе ұрлаған қазыналары тез таусылатын. Ал содан кейін барып капитан қолына картасын алып, жоғалған аралға қарай бет алатын. Ал қазіргі заманның адамдары ақшасын сақтау үшін не істейді? Олар ақшасын үйде сақтамайды ғой әрине. Мүмкін банкқа салатын шығар. Ал бұл процедура қалай аталады? Қалай еді әлгі? Салым ба? Иә, салым немесе депозит. Ендеше біз бүгін депозит туралы әңгіме қозғайтын боламыз. Сіздер қаржы туралы ең ақылды бағдарлама Тенгелен мекеніндесіздер. Тенгелен бағдарламасы қаржы әлеміне таңғажайып саяхат. Бүгін Тенгелен кафесінде депозиттің қандай пайдасы бар екенін білетін боламыз. Депозит деген не? Бұл банктік сейф ұяшықтарын қоспағанда клиенттің банкке сақтауға беретін кез келген құндылығы. Банк депозитке салынған ақшаны өз пайдасына жұмсай алады. Сол үшін клиентке пайыз түрінде сыйақы төлеп отырады. Банк депозиті ақша сақтаудың әрі көбейтудің сенімді жолы. Әлемдегі ақшалардың 3-тен 1-і Швейцария банкінің шотында сақтаулы. 2 триллион доллардан астам. Айтпақшы, швейцариялық банкке салынатын салымның ең төменгі сомасы 300-ден 500 мың франкты құрайды. Банк салымын тек ақшалай емес, құнды қағаздармен, алтын, күміс, платина, палладий сияқты бағалы металдармен де салуға болады. Ерте заманда Англияда көптеген қаржы операцияларын зергерлер жүргізетін. Өйткені шеберлер бағалы тастармен жұмыс істейді. Олардың үйлері байлықты сақтауға арналған сенімді жертөлемен жабдықталатын. Клиенттер құнды заттарын қалдырып, қолхат, түбірте қағаз алатын болған. Бұл түбірте қағаздар ақшаны алмастырып, қолдан қолға өтіп айналымда жүреді. Уақыт өте келе олар банк шегіне айналды. Өткен хабарларымыздың бірінде несие туралы айтқан болатынбыз. Естеріңде ме? Егер де банк клиенттен қарыз алатын болса, оны депозит деп атайды. Ал егер де клиент банктен ақша алатын болса, ол несие деп аталады. Бастапқы мөлшерлеме деген ұғым бар. Оны Қазақстан Республикасының ұлттық банкі реттеп отырады. Қазіргі таңда ол көрсеткіш 9%-ді құрайды. Ал банктер сол депозиттерді өздерінің қалауынша мөлшерлеме қойып отырады оған. Ол әрине клиенттің алған мерзіміне және де сомасына байланысты болады. Депозиттің қандай түрлері бар? Түрлері көп. Мысалы, мерзімді депозит. Қалай ойлайсыңдар, неге олай аталады? Жылдам депозит пе? Жоға, белгілі бір мерзімде салатын шығар. Солай ма? Дұрыс айтасың, мерзімді депозиттің пайыз төлеу мерзімі нақты бекітіледі. Ал талап етілетін депозит ол мүлдем басқаша. Қалаған уақытыңда ақшаңды салып, қалаған уақытыңда шығара аласың. Сонымен қатар басқа да депозиттің түрлері бар. Мысалы, арнайы депозит деп аталады. Оны басқа біреудің атына ашуға болады. Ал ол не үшін қажет? Енді қара. Мысалы, сендердің ата-аналарың, сендердің аттарыңа депозит ашады. 18 жасқа толған кезде ертең шетелге немесе оқуға түсуге сендерге жақсы бұл көмек болады. Міне керемет, мен анам мен әкеме айтуым керек. Өйткені олар қалай, не мақсатта ақша жинаймыз деп, үнемі даудасып жүреді. Сен одан да жақсы оқы, сонда грантқа түсесің. Кез келген жағдай болуы мүмкін ғой. Мысалы, ақылы оқуға түсіп қалсам ше. Депозит ақша жинауға ең бастысы оны сақтауға өте қолайлы қаржы құралы. Естеріңде болсын, ақшаны қалай дұрыс пайдалану керек екенін білу үшін қаржылық сауаттылығы жоғары азаматтар болу керек. Бұл барлығымыздың қолымыздан келеді. Ал Тенгелен бағдарламасы қаржылық сауаттылығыңызды арттыруға өте жақсы көмектеседі. Қаржылық сауаттылық өмірге деген көзқарасымызды қалай өзгертеді екен? Ендеше бірге тамашалаймыз. Болат экономиканы меңгерсем деп армандайтын. Мектепті бітіргеннен кейін ол үлкен қаладағы танымал университетке түсті. Оқу оңай болған жоқ.
таңертен сабаққа баратын. Кешке қарай оқуының ақшасын төлеу үшін дәмханада даяшы болып жұмыс істейтін. Жалақысының жартысын тамағына, пәтер ақысына қалдыратын. Жартысын ата-анасына салып жіберетін еді. Бір күні ол анасының сырқаттанып қалғанын естиді. Сол мезетте қолындағы бар ақшасын салып жібереді. Тіпті пәтер иесімен бір келісімге келермін деген оймен ақысын да алып қалмайды. Бірақ үйесі Болаттың айтқанына көне қоймады. Бүгін төлемесең, ертең шығарып жіберемін деп ескертіп кетеді. Болат күні бойы достарынан қарызға ақша сұрап әбден шаршайды. Студенттерде қайдан ақша болсын, кешкісін үйіне қайтады. Есік алдында отырған көршісі Жазира апаны кездестіреді. Болат қарт адамға жиі көмектесіп тұратын. Айналайын балам, неге сонша көңіл күйің түсіп кеткен деді ол. Болат бар жағдайды айтып берді. Амалы таусылғаны сонша Жазира ападан шәкіртақы алғанша 20 мың теңге сұрады. Әрине, менің банкіге салып жинап жатқан ақшам бар еді. Содан алып берейін деді апа. Болат күрсініп, тағы жолым болмады. Мұндай уақытта банктер жұмыс істемейді ғой деді. Апа жігітті үйіне шақырып шай берді. Сосын буфеттен шүберекке оралған ақшаға толы 3 литрлік банкін алып шықты. Болат таң қалып, Жазира апа, сіздікі дұрыс емес. Жинаған ақшаны үйде сақтауға болмайды. Тонап кетсе қайтесіз. Оның үстіне сіздің ақшаңыз ешқандай кіріс әкелмейді деді. Балам, мен ол жағын түсінбеймін деді көршісі. Болат қарияға көмектесуге уәде берді. Расында да Болат банктен депозит ашуға көмектесті. Ал Жазира апа оған бос тұрған бір бөлмесін берді. Сен менің қаржы кеңесшім боласың, деді мейірімді кісі. Қарт адамның жалғыздықтан шаршағанын түсінген Болат ризашылығын білдірді. Мысалы, депозит дегенді басқаша түсінуге де болады. Ол біздің өмірде жасаған жақсылығымыз. Депозит әр банкта әртүрлі емес пе? Мысалға балаларға арналған үздік деген депозиттер бар. Әрине шарттар да бөлек. Оның барлығы бір құжатта көрсетіледі. Оның аты? Анықтама. Келісім шарт. Бірінші депозит ашпас бұрын жақсылап банкты таңдап алу керек. Одан кейін барып, депозиттің қай түрін ашасыңдар, оған да назар аудару керек. Ал одан кейін барып, берілетін келісім шартты дұрыстап, толығымен оқып шығып, одан кейін барып, қол қою керек. Түсінікті ме? Иә. Yeah. Сондай қандай сияқы берілетінін де біліп алған жақсы. Ал енді математикаға қалайсыңдар? Сондай керемет емес енді. Өй, сен өзіңе жауап берсеңші. Тахираға менде жақсы. Ол не қиындығы бар? Пайызға сәйкес есептеп шығасың болды. Қаржы әлемі сен ойлағандай оңай емес. Капиталдандыру деген ұғым бар екенін білесің бе? А, ол капитализм деген сөзден шыққан ба? Міне қараңдар. Бір жыл бойы үстіне пайыз түсетін негізгі салым бар. Енді сол пайыз түскен сайын сол салым көбейеді ғой. Міне, соны капиталдандыру дейді. Бір банктер мысалы күн сайын капиталдандырып тұрады, кейбір банктер айына бір рет. Оны да келісім шарттан оқып алуға болады. Керемет емес пе? Мол ақша алуға мүмкіндік бар. Капиталдандыру деген күшті екен ғой. Міне солай достар, егер де білімің болса, онда капиталыңды арттырасың. Жігіттер, сендер ең алғаш рет депозит қалай пайда болды? Сол туралы білгілерің келе ме? Әрине. Енді ше кеттік. Уақыт ақша, ал бізде уақыт аз. Алғашқы депозит ежелгі Грекияда біздің дәуірімізге дейінгі 4-5 ғасырда пайда болған. Бірақ термин сөздің өзі кейінірек латын тілінен енді. Депозит аударғанда сақтауға берілген зат дегенді білдіреді. Көне заманда құнды заттар харамда және айырбастау кеңселерінде сақталатын. Бастапқыда клиенттің аманат етіп табыстаған ақшасын пайдалануға құқықтары жоқ еді. Тек біздің дәуірімізге дейінгі 1-ші ғасырдың ортасына қарай мерзімді салым мен пайыздық төлем енгізілді. Бірақ ол кезде капиталдандыру, яғни пайыздық мөлшерлеме тек салынған ақшаға жүретін. Пайыздың үстінен пайыз төлеуге тыйым салынған еді. Қазіргі банк жүйесі ұлы географиялық жаңалықтар дәуірінде Еуропада дами бастады. Әлемдегі сауда-саттық қарқын алды. Сауда кемелерінің аясы кеңейді. Тауарлар мен ақша айналымы өсті. Капиталды сақтап, көбейту мәселесі туындады. 16-17 ғасырларда депозит ақша сақтайтын үйреншікті құралға айналды. Бүгінгі күні де депозиттің өзектілігі жойылған жоқ. Ақша прогрестің қозғалтқышы. Бірақ әлемдегі барлық нәрселерді ақшамен өлшеуге және сатып алуға болады ма? Теңгелен бағдарламасын қараңыз. Және қаржы әлемі туралы көптеген қызықты нәрселерді білесіз. Тахир ағай, банктен шот ашу тиімді ме? Біріншіден, дербес шот пен депозиттің айырмашылығын біліп алу керек. Дербес шот ол бізге түрлі операциялар жасауға қажет. Мысалы, коммуналдық қызметтерді төлеу, немесе бір зат сатып алған кезде сонымен төлейсің.
Ал депозит бұл сақтауға берілген қаражат. Ол үшін банк клиентке пайыз төлейді. Ақша мейлі аз болсын, көп болсын, оны жұмыс істету керек, әйтпесем, капиталыңыз сіздің ұлғаймайды. Оны кез келген қаржылық сауаттылығы бар адам біледі. Екіншіден, депозит ол тиімді қаржы құралы. Ол негізі ақша табу көзі емес, бірақ дегенмен сендер ақшаларыңды сақтайсыңдар. Үстіне белгілі бір мөлшерде пайыз түсіп отырады. Ал оны түсіну неге маңызды? Неге? Депозит бойынша жоғары пайыз немесе қосымша сыйлық беретін арам пиғылды банктердің тұсағына түсіп қалмау үшін. Оның несі жаман? Депозит тәуекелге бел буатын қаржы құралы емес. Сондықтан да бейтаныс банктерден аулақ болған дұрыс. Сенімді және көп уақыттан бері жұмыс жасап келе жатқан банктерді таңдаған жөн. Сондай ақ ол банк депозиттерді міндетті кепілдендіру жүйесінің қатысушысы болуы шарт. Ал оның несі пайдалы? Оны қазір Google-дан кіріп көрейін. Дәл осы сұрақты біз Қазақстан Республикасының ұлттық банкінің мессенджеріне қойып көреміз. Қазақстанның депозиттерді кепілдендіру қоры салымшылардың депозиттерін қалай қорғайды? Қазақстанның депозиттерді кепілдендіру қоры ұлттық валютада салынған салымға 10 миллион теңгеге дейін, шетел валютасындағы депозитке 5 миллион теңгеге дейін төлем беруге кепілдік береді. Қазақстанда 30 банк міндетті кепілдендіру жүйесінің қатысушысы болып табылады. Егер де көп ақшаң болатын болса, онда оны бір банкке салудың қажеті жоқ. Оны бірнеше банктен бірнеше депозит ашып салған дұрыс. Сонымен қатар соммасы 10 миллион теңгеден аспаған дұрыс. Неге? Әлі түсінбедің бе? Банк сот шешімімен жабылайын деп жатса, саған 10 миллионнан артық ақша бере алмайды. Тахираға, біз одан қандай пайда таба аламыз? Орын сұрақ. Мысалы, депозитті кепілдікке қойып, банктен несие алуға болады. Айталық, сен бір бағалы зат алғың келді, мысалы, мотоцикл. Сол мотоциклдің соммасын бір жылға депозит ашып, соған ақша саласында, содан кейін банктен бөліп төлеуге мотоциклді ақшаны аласың. Түсінің ғой? Есесіне сен өзіңнің ақшаңды пайызымен қайтарып аласың. Міне керемет, мен мотоциклді армандап жүріп едім. Ең басы атаның қарсы болмаса болған. Ал енді елестет көр. Менің кеңесім, мен мотоцикл алатын ақшаңды үнемдеу үшін депозит аштық. Дәл сол сәтті біз қазір тәжірибе жүзінде жасап көрейік. Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе? Депозитке ақша салайын деп едім. Маған депозиттің қандай түрлері бар екен, соны көрсетесіз бе? Міне, қарап көріңіз. Стандартты, зейнетақы, корпоративтік, жинақтаушы, мобильді, мультивалюталы. Зейнетақы депозитіне әлі ертерек секілді, бірақ валюталы тіптен келетін секілді. Ол ірі компанияларға арналған секілді, себебі төменгі салымы ондаған миллионнан астам. Ол жинақтаушы бір жылдық мерзімді жарайтын секілді. Өте дұрыс айтасыз, бірақ бұл салымнан сіздер ішінара ақша шешіп алмайсыздар. Мобильді депозит жарайтын сияқтылы. Ол ішінара ақша шешіп алынады. Және де ең жақсы, оның үстінен ақша қоса аласың. Пайыздық мөлшерлемесін есептесек болды. Банктің депозитті калькуляторын пайдалануға кеңес беремін. Себебі ол жерде сіздер капиталдықты есептей аласыздар. Және де өздеріңізге қажетті есепті біздің сайтымызға жүргізе аласыздар. Мен осын алайын. Ал сен осы құжатты дұрыс оқып шық. Иә, мен оны оқимын. Оп оңай емес пе? Жарайды, сау болыңыз. Аха, сосын сау болыңыздар. Достар, егер де ақша жинау қажет болса, онда артық шығыннан арылып, қаржыдан кем дегенде инфляцияны жабатындай пайда табуды ойласаңдар, онда қорықпай депозит ашыңыздар. Оған қоса Қазақстанның депозиттерді кепілдендіру қорының кепілі бар емес пе? Айта кетерлік жай, мұндай салымдармен көп ақша таба алмайсыз. Қалай ақша табамыз деп ойлайтын боларсыздар? Ол жайлы біз келесі хабарымызда айтатын боламыз. Теңгелен бағдарламасынан ақша қатысты көбірек біліңіздер, қаржылай сауатты болыңыздар. Сонымен қатар балғын шақтарыңыздан бастап, табысты адам ретінде ойлау қабілетін қалыптастырыңыздар. Келесі хабарымызда жолыққанша, қалтамыз қампиған, бай болайық.